Көшпелі өркениеттің құнды қазынасы саналатын алтын адам әлем музейлеріне шеруін жалғастырады. Көрме республикамыздың мәдениет және спорт министрлігі мен Қазақстанның ұлттық музейінің бірлескен жобасы аясында іске асырылды. Бұл жолы сақ жауынгері ежелгі Элладаның астанасына табан тіреді. Антикалық өркениет тарихтың атасы Геродоттың жазбасына енген ұлы скиф жерімен тоғысты. Афина – Балқан түбегінің оңтүстік жағалауында орналасқан ескерткіш қала. Грекия астанасындағы қаланған әрбір кірпіштің мұнда өз тарихы бар. Афиналық Акрополь ежелгі Грекия шаһарының төбе тұсынан орын тепкен. Ал оның етек жағы көне аудандардың тар көшелерімен жалғасып жатыр. Құнды архитектуралық және тарихи ескерткіштер арасында Афина қаласының эпиграфиялық музейінің орны ерекше. Бүгінгі күні әлемдегі жалғыз эпиграфиялық жазу топтамасы осы жерде сақталған. Оның мұнда тұрғанына 30 жылдан асты. 13 мыңнан асатын көне жазулардың арасына ендігі кезекте алтын адам да қойылмақ. Бір айға жалғасатын көрмеде грек жұртшылығы ұлы даланың мұрасымен танысатын болады. Ұлы дала мұрасы тарихпен мәдениет көрмесіне Қазақстан Республикасының ұлттық музей қорынан бас аяғы 245 экспонат әкелінді. 1969 жылы атақты археолог Кемаль Ақышевтың зерттеуімен Алматы қаласының маңындағы Есік елді мекенінен табылған сақ жауынгері бұл шараның басты экспонаты саналады. Оның жанынан 4000-нан аса алтын әшекейлер қазып алынған болатын. Міне, солардың бір бөлігі бүгінгі көрмеге қойылды. Көрмедегі керемет жәдігерлердің бірі мына күміс тостаған. Бұл алтын адамның бас жағынан табылды. Онда 26 белгі бейнеленген. Ғалымдар күні бүгінге дейін бұл жазудың не білдіретінін зерттеу үстінде. Пайымдар өте көп. Олардың 25-тен аса нұсқасы бар. Где-то более 25 версий. Әйгілі сақ жауынгерінен бөлек Қазақстанның ежелгі және орта ғасырлық мәдениетіне негізделген көрмеде археологиялық жәдігерлер, аң стиліндегі бұйымдар, тұмар ретінде жасалған күміс әшекейлер, көшпенділердің тұрмыс тіршілігіне қажетті заттар бар. Сонымен қатар кейбір экспонаттар ұлы даланың өзге де өркениеттермен сабақтас болғандығын дәлелдейді. Қазақстандағы ерте темір дәуірі, яғни осыдан біздің заманымыз жыл санамызға дейінгі 2,5 мың жыл бұрын Қазақстанмен, яғни сарматтар, савраматтар, сақтармен, яғни азиялық скифтердің Грециямен кемерліктер арқылы байланысын көрсететін бізде ерекше жәдігер бар бұл жерде. Яғни біз ауызша айтқаннан гөрі мына жәдігер бізде көп сөйлейді. Бұл алдыңызда тұрған жәдігер, бұл грек импорты Қазақстанға келген Батыс Қазақстанда саврамат сарматтардың жерлі орнынан табылған дүниелер. 100% осы жақтың дүниесі. Мына сатира құдайының бұл біздің сармат көшпелілері бұны жылқы әбзеліне пайдаланған және де мына бір тұрған ритон. Күмістен жасалған зергерлік бұйымдардың көрмедегі орны ерекше. Олардың көз жауын алатын айнадай көрінісі сақтардың жылтыраған металдармен қатар қойылған. Орта ғасырдағы түркі дәуірінің қорғандарынан табылған заттар аң стилмен көркемделген. Мұндай керемет ой өрнектер тіпті 19-шы ғасырдағы зергерлердің жұмыстары мен сәндік қолданбалы өнердің техникасынан да көрініс табады. Осылайша 44 ерекше экспонат ұлттық тарихымыздың құндылығын айқындайды. Қазақтар үшін зергерлік бұйымдар қашанда ерекше орынға ие. Ақсүйек әйелдер кейде салмағы 3 келіден асатын әшекейлер тағатын. Экспонаттардың бай топтамасының жиынтығы Қазақстанның ұлттық музейі ұжымының тыңғылықты еңбегінің нәтижесі. Халықаралық көрмеге қойылатын бірегей артефактер, келушілерді еліміздің тарихмен таныстыратын құнды қазына. Сондықтан да экспонаттардың отанымызға білінбей бүтіндей жетуі үшін мамандар тасымалдау мен сақтау жұмыстарын мұқиятты түрде барлық талаптарға сай жүргізеді. Экспонаты везем издалека, и чтобы по дороге обеспечить им сохранность. Экспонаттарды алыстан әкелетіндіктен жолда олардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін осы жылы жаңа құрылғылар пайдаланылды.
Бұл құрылғылар тасымалдау кезінде жәшігіміз аударылды ма, төңкерілді ме, әлде қисайды ма, соны анықтайды. Ал екінші құрылғымыз соққын анықтайды. Яғни жолда экспонат салынған жәшігіміз қандайда бір соққыға ұшыраса, индикаторда қызыл түс пайда болады. Біз экспонаттарды өзіміз ілесіп алып жүре алмасақ та, осы құрылғылар арқылы межелі жерге қалай жеткізгенін анықтай аламыз. Экспонат это по этим датчикам мы можем определить, как их доставили для места назначения. Көрме өтетін музей залы соңғы үлгідегі жаңа техникамен жабдықталған. Барлығы заман талабына сай жасалған. Жүздеген жылдар бойы жер астында жатып, бүгінде музей төріне қойылған жәдігерлер ерекше тұрақты жағдайда сақталады. Қалыпты температура 18-20 градусты, ал ауа ылғалдылығы шамамен 50-55% құрауы керек. Ылғалдылық температурасын тексеріп отыру үшін арнайы құрылғы ойлап табылды. Қандай да бір ақау байқалған жағдайда міндетті түрде оны жөндеу керек. Бұдан бөлек, әрбір сөрелер тәулік бойы қашықтықтан қарап отыратын бейне камераларымен жабдықталған. Сақтаушылар экспонаттардан 1000 шақырым алыс болса да, камералар арқылы сақтау тәртібінің бұзылмауын қадағалап, сондай-ақ көрмеге келушілер санын да бақылай алады. Көрменің ашылу салтанатының баспасөз конференциясына келген жергілікті бұқаралық ақпарат құралдары көшпелі халықтың өркениетіне ерекше қызығушылық танытты. Әйгілі археолог Зейнолла Самашев Грекияның ғалымдары мен тұрғындарының назарына ежелгі сақтардың Қазақстандағы мәдени кешені дәрісін оқыды. Дәлірек айтқанда көшпелі жұрттың тұрмыс-тіршілігін және олардың өзге халықтармен байланысын баяндады. Здесь с нашей культурой знакомы только в основном ученые, научные работники, широкая публика мало знает о... Бұл жақта біздің мәдениетпен тек ғалымдар және ғылыми қызметкерлер ғана таныс. Қалың қауым біздің ежелгі және орта ғасырлық мәдениетіміз туралы көп біле бермейді. Сондықтан да бұл көрменің мақсаты жалпақ жұртты ата-бабаларымыздың мәдени жетістіктерімен таныстыру. Біз әрдайым тарихи жәдігерлердің арасынан қандай да бір өзара байланысты, ұқсастықты, айырмашылықты іздеуге құштармыз. Бұрынғы бабаларымыздың тұрмыс-тіршілігі мен мәдениетін зерттеуге үлес қосқан отандық ғалымдардың, авторлардың, геологтардың еңбектерін үнемі ескеріп жүреміз. Біз олардың жұмыстарын тарихтың құнды құжаттары ретінде қолданамыз. Тарихи деректер темір дәуірінен, яғни алғашқы мыңжылдықтан бастап, біздің заманымызға дейінгі уақытты қамтиды. До нашей эры, начиная с Геродота, прозванного отцом истории. Экспонаттар өз орындарына қойылды. Келушілер назарына ежелгі дәуірдің көрінісі ұсынылды. Алтындар жан жақтан көз жауын алады, ал ортадағы салтанатты киіммен тұрған сақ жауынгері көрмеде ерекше төбе көрсетіп тұр. Шараның салтанатты ашылуы ұлттық аспаптарда орындалған саз дәуенінен басталды. Міне, көне тарихтың қайнаған қазанында көшпелі халықтың мәдениеті көпшілікке осылайша көрсетілді. Казахстан не просто одна страна, Казахстан представитель целой цивилизации. Казахстан жай ғана мемлекет емес, ол ұлы дала өркениетінің өкілі. Грекия еуропалық өркениеттің елшісі. Себебі көптеген ғалымдар мен демократиялар дәл осы жерде пайда болған. Менің ойымша, екі мәдениеттің бір-бірімен осылайша тоғысуы өте қызықты жайт. Бұл халықтар бір-бірін ежелгі заманнан бері біледі деген ойдамын. Әл-Фараби, Абай, Алтынсаринның еңбектерінен Ескендір Зұлқарнайын туралы деректерді көруге болады. Мұнда Грекияда Алтын Орда, Әл-Фараби жайлы білетіндер баршылық. Сондықтан да бұл Бұқара жұртшылыққа, ғалымдарға, тарихшыларға және жоғары оқу орындарының оқытушыларына осы екі мәдениетті тереңірек зерттеуге мүмкіндік беретін керемет көрме. Ұлы даланың мұрасы Грекия тұрғындарын тамсандырды. Келушілер ежелгі зергерлердің қолдан жасалған жұмыстарына ерекше қызығушылық танытып, аң стилінің ою өрнектеріне ұзағырақ үңілді. Көрмедегі Ботай мәдениетінің экспонаттарына тиесілі күміс әшекейлердің кескіндері де бірден көзге түсті. Мұның барлығы көшпенділер өркениетінің шеберлігін аңғартады.
Афины всю жизнь как бы было эталоном искусства, и когда мы показывали... Афина әрдайым өнердің үлгісі саналады. Сондықтан да біз бұл жаққа алтын адамды әкелген кезімізде, гректер еліндік мәдениеттің жанданған кезеңінде сақ өнерінің де қатарлас дамғанына таң қалды. Алайда сақтар оны өнер деп санаған жоқ. Бұл жауынгердің сауыт сайманы болды. Қазақстандық көрмедегі экспонаттардың арасына көшпенділердің жасаған заттарынан бөлек, ежелгі грек мифологиясына тән бұйымдар да қойылды. Мы сюда привезли несколько экспонатов импортного греческого происхождения. Вот это фалан, это конское украшение, конского снаряжения. Это связано с... Көрмеге грек аңыздарына тән бірнеше экспонаттарды әкелдік. Олардың қатарында ат әбзелдері бар. Ол Қаскөй Белерофон жайындағы ежелгі грек аңызымен байланысты. Бұл бұйым сол аңыздың негізінде жасалған. Оны Қазақстан территориясына Рим-Парфян соғысы кезінде сарматтар сыйлық ретінде әкелген. Нақтырақ айтқанда сарматтың атты әскері сол Рим-Парфян соғысына қатысқан. Міне, бұл жәдігерді қазақ даласына солар жеткізген. Бұл бұйым ақсүйек жауынгердің бейтінен табылған. Парфяно-римских войнах и в качестве наемников они были использованы. Это они не привезли. И нашли в погребении одного знатного воина. I think that these themes are not well known to us. We don't know many things about. Менің ойымша, біз Қазақстан мен Азия елдерінің территориясында өмір сүрген тайпалардың тарихымен етене танысы емеспіз. Бастысы, бұл көрмеден кейін Қазақстанның тарихы туралы көбірек білетімізге сенімдіміз. Бұл мәдениетпен танысуға көптеген адамдар қызығушылық білдіреді деген ойдамын. Гректер көшпелі тайпалар туралы біздің заманымызға дейінгі 5-ші ғасырдан бастап біле бастады. Қазақстан территориясындағы ежелгі халықтар бізден өте шалғайда өмір сүргендіктен олар туралы мәліметтер аз болды. Алайда гректер скифтермен өзара байланыста болған. Менің ойымша, бүгінгі шара грек музейлері мен Қазақстанның ұлттық музейінің арасындағы мәдени көпірді нығайта түседі. For the collaboration between the Greek museums in general and the National Museum of Kazakhstan. Әлемдік мәдениет адамдар қоғамдастығындағы түрлі салалардың синтезі. Бұл жылдан жылға жалғаса беретін дағды. Бәлкім көне артефактер көптеген елдердің заманауи байланысына сеп болып, мың жылдық мәдениеттің ұштасуына ықпал болар. So now I discover the civilization, the ancient civilization with this exhibition of the Saka people, the nomadic people that they were living in Kazakhstan area. Бұл таңғажайып көрме. Мен үшін барлық экспонаттар ерекше болып көрінді. Осындай жобаның арқасында сақ мәдениетін өз көзімізбен көріп, олардың өнерімен және өмірімен таныстық. Маған әсіресе көшпенділердің аң стилінде жасалған бұйымдары қатты ұнады. Really, I was very interested to study the history of Kazakhstan and the history of the excavations. So мені Қазақстанның тарихы ерекше қызықтырғаны соншалық, көрмеге келмес бұрын осы ел туралы заманауи археологтардың жазған мақалаларын оқыдым. Грекия үшін бұл айтулы шаралардың бірі. Афина жұртшылығы жаңа өркениетпен танысқандай әсерге бөленді. People from Athens are going to see to discover your civilization. It's really very important for us. Кейбір келушілер Қазақстанмен және алтын адаммен бұған дейінде танысып үлгерген екен. Дегенмен көрмеден кейінгі қызығушылық еселене түсті. I have been to in Kazakhstan, in Astana then, 2 years ago.
Мен Қазақстанда осыдан 2 жыл бұрын болғанмын. Маған ол жақта барлығы ұнады. Көрме туралы естіген бетте бірден осы жерге келуді ұйғардым. Мен бұл шараға келгеніме қуаныштымын, себебі сіздердің елдеріңіз жайлы жақсы білемін. Қазақстан туралы көп оқығанмын. Мен де журналистпін. Осы көрмеге келгенім үшін бақыттымын. I'm very happy to be here. 2019 жылы Қазақстанның құнды жәдігерлері Өзбекстан, Македония, Түркия және Малайзия елдерінде болып қайтты. Заманауи Еуропалық мәдениеттің алтын бесігіне айналған Грекия, алтын адамның әлем музейлеріне шеруі көрмесінің соңғы нүктесі. Болашақта көшпенді халықтың өркениетімен таныстық өзге де елдерде жалғасын таппақ.